Креслоға отырып алдым. Қазір көреміз, аэропортқа дейін барамыз. Шетпен бара жатырмыз. Шарм эль Шейхтің жергілікті автобусы ғой, в общем. Біздің Набық деген районда орналасқан отельдің дәл алдынан автобусқа отырдым және осы жерде Площадь Мира деп аталады. Осы жерге экскурсия кезінде келген болатын. Осы бұрылыстан мен түсіп қалдым. Дәл алдымда, міне, Шарм эль Шейх аэропорт деп тұр. Аэропортқа барам, сол жерде визамды жасатам, визамды соқтырамын да, Шарм эль Шейх қаласының автовокзалына қарай жолға кері шығамын автобуспен. Автобусқа мен 10 осы елдің ақшасын, яғни Египет фунтын тастап кеттім. Кейбіреулері 5 беріп жатырды, кейбіреулері 6 беріп жатырды. Мен үшін 10 өте жақсы. Біздің теңгеге айналдырғанда 97 теңге, 100 теңге, сондай шамаға келеді.